Hello children, Excel grade 5, pages 85 and 86. 5 сыныпқа арналған Excel кітабының 85-86 беттерін өтетін боламыз. Exercise 1. Бірінші жаттығу. In a minute, write down as many animals as you can think of. Compare with a partner. 1 минуттың ішінде ойыңызға келген жануарлар атын жазуыңыз керек. Көбірек болғаны жақсы, және сол жауаптарыңызды қасыңызда отырған достарыңызбен салыстырыңыздар. Мысал ретінде сіздерде horse, elephant, eagle деп беріп қойған, қазір сол тізімді жалғастыратын боламыз. Lion, tiger, elephant, giraffe, bear, zebra, panda, gorilla, monkey, kangaroo, wolf, camel, fox. Келесі, екінші жаттығу. Look at the film poster. Сіздерде фильмдердің постері берілген, соған қара. Listen and repeat. Тыңда және қайтала. What are these animals in your language? Мына жануарлар қазақша қалай аударылады? Постердегі жануарлардың атауларын оқиық. The Jungle Book деп қойған. Ape, маймыл. Monkey, маймыл. Snake, жылан. Panther, пантера. Wolf, қасқыр. Tiger, тигр. Bear, аю. Exercise 3. Үшінші жаттығу. Can you think of other films with animals? Жануарлармен түсірілген басқа да фильмдерді ойланып көр дейді. Мысалы, бізде Король Лев бар, я? Жизнь Пи деген бар, Кунг-фу Панда фильмдер бар. Соларды жазайық қазір. Lion King, Кунг-фу Панда, Firehouse Dog, 101 Dalmatians, Life of Pi, Ice Age. Next page 86. Келесі 86 бетке өтеміз. Exercise 1. Бірінші жаттығу. What do you know about the animal in the picture? Суреттегі жануар туралы не білесің? What would you like to know about it? Ол туралы не нәрсе білгің келеді? Write 3 questions. 3 сұрақ жаз дейді. Мысал ретінде ол қайда тұрады және не жейді? Олар жойылып бара жатыр ма? Сол сұрақтарды жазайық. Where do snow leopards live? What do they eat? Are they endangered species? Exercise 2. Екінші жаттығу. Read the text and answer the questions. Мәтінді оқы және сұрақтарға жауап бер дейді. Астында сіздерге сұрақтар берілген. Мәтінді өздеріңіз оқып аударатын боласыздар. Қазір бірден сұрақтарға өтеміз. Where do snow leopards live? Қар барысы қайда тұрады? Snow leopards live in the mountains and forests of Central Asia. Олар орталық Азияның тауы мен ормандарын мекендейді. 2. What do snow leopards look like? Түрі қандай? Snow leopards have black spots on their head, body and long tails. Олардың денесінде, басында және құйрықтарында қара дақтар бар. 3. What keeps snow leopards warm? Қар леопардтарын жылы температурасын сақтауға не көмектеседі? Their thick fur keeps them warm. Олардың жұқа кожасы, олардың жұқа терісі, олардың жылы ұстайды. What do snow leopards eat? Олар не жейді? Snow leopards eat wild sheep and goats. Олар жабайы қойлар мен ешкілерді жейді. 5. How far can snow leopards jump? Олар қаншалықты биікке секіре алады? They can jump up to 50 feet. 50 қадамға жоғары секіре алады. 6. How often do snow leopards attack humans? Олар адамдарға қаншалықты жиі шабуылдайды? They rarely attack humans. Олар адамдарға өте сирек шабуыл жасайды. How many snow leopards are there in Kazakhstan? Қазақстанда қанша қар барысы бар? There are fewer than 200 snow leopards in Kazakhstan. Олардың саны Қазақстанда 200-ден төмен. Exercise 3. Үшінші жаттығу. Complete the sentences with words from the check these words box. Сіздерде check these words деген баған берілген. Соннан сәйкес келетін сөздерді алып көп нүктелерді толықтыратын боламыз. 1. They call the snow leopards a ghost because few people see one. 2. A snow leopard's spots help it hide from other animals. 3. There are lots of wild animals in the mountains. 4. Endangered species needs protecting. 5.
I hope I see a snow leopard one day. Next page 87. Келесі 87 бетке өтеміз. Exercise 4. Төртінші жаттығу. Write 3 facts you remember from the text. Жоғарыда берілген мәтіннен есінде қалған 3 фактты жаз. Tell your partner. Досыңа айтып бер. Қар барысы туралы берілген мәтіннен сіздердің естеріңізде не қалды, соны жазасыздар. Мысал ретінде былай жазсаңыздар болады. A ghost lives high up in the mountains of Central Asia. Snow leopards eat wild sheep and goats. 3. In Kazakhstan, snow leopards are fewer than 200. Exercise 5. Бесінші жаттығу. Listen and repeat. Тыңда және қайтала. What are these words in your language? Мына сөздер қазақ тіліне қалай аударылады? Біріншісінде балық берілген, соған қатысты сөздер eyes, көздері, tail, құйрығы, scales, қабыршағы, fin, қанаты, mouse, аузы, goat, ешкі, horns, мүйіздері, ears, құлақтары, body, денесі, fur, жүні, legs, аяқтары, hooves, тұяқтары, seagull, теңіз шағаласы, head, басы, beak, тұмсығы, feathers, қауырсындары, wings, қанаттары, tail, құйрығы. Exercise 6. Алтыншы жаттығу. Use the adjectives to complete the descriptions. Сипаттамаларды толықтыру үшін сын есімдерді қолдан. Сіздерде мысалы 3 сын есім берілген. Қазір parrot, яғни тоты құсқа қатысты сөздерді жазамыз. Sharp, beak, өткір, тұмсық. Small body, кішкентай дене. Sharp claws, өткір тырнақтар. Long tail, ұзын құйрық. Келесі бізде bear, аюды сипаттайтын боламыз. White mouse, үлкен ауыз. Big nose, үлкен мұрын. Small ears, кішкентай құлақтар. Sharp teeth, өткір тістер. Thick fur, қалың жүн. Giraffe, жирафты сипаттайтын боламыз. Long neck, ұзын мойын. Thin tail, жіңішке құйрық. Small head, кішкентай бас. Long legs, ұзын аяқтар. Next 6b. Келесі 6-ның бісін орындаймыз. Choose an animal. Бір жануарды таңда. Your partner asks questions to find out which it is. Досың саған сұрақтар қояды. Сол арқылы ол қандай жануар екендігін табу қажет. Мысал ретінде біз жирафты жасырайық. Бір оқушы жирафты жасырады, қасындағы досы оған сұрақтар қояды. Has it got a long neck? Оның ұзын мойны бар ма? Yes, it has. Иә, бар. Has it got spots? Оның денесінде жолақтар бар ма? Yes, it has. Иә. Has it got a long tail? Оның ұзын құйрығы бар ма? Yes, it has. Иә. It's a giraffe деп мысалы досы табады. Сол сияқты сіздер аюды немесе тоты құсты сипаттауларыңызға болады. Exercise 7. 7-ші жаттығу. Listening, тыңдалым берілген. Listen and complete the fact file about the bald eagle in your notebook. Дәптеріңе қыран құс туралы берілген ақпараттарды толықтырып жазуың қажет. Сіздерде негізінен аудио мұнда. Жауаптарын айтып кетейін. 1 black, 2 big, 3 sharp, 4 wings, 5 65, 6 fish, 7 20. Exercise 8. 8-ші жаттығу. Write a short fact file about an animal you like. Өзіңе ұнайтын бір жануарды алып, сол туралы ақпарат жазу керек. Мысалы, біз қар барысы туралы алайық. Snow leopards live in high mountains in Central Asia. They have thick gray fur with black spots and a very long tail. They eat animals such as wild goats, sheep, and small mammals. Snow leopards can jump up to 15 meters. They are rare and protected because their population is decreasing. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Видео ұнаған болса, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Goodbye.